Саламатсыздар ма 9 сынып оқушылары? Алгебра пәнінен 4-ші тоқсанға арналған 2-ші БЖБ тапсырмасын талдайтын боламыз. Яғни оқушылар ықтималдық теориясының элементтері бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Оқушылар 2 тапсырма беріледі. Бірінші тапсырмада жәшікте 5 қара, 4 қызыл және 3 ақ шарлар бар. А тапсырмасында жәшіктен 1 шар алынды. Алынған шардың қызыл болуының ықтималдылығын табыңыз. Ол үшін барлық шарларды қосамыз. 5-ке қосамыз 4-ті, қосамыз 3-ті, тең болады 12-ге. Енді жәшіктен алынған шардың қызыл болуының ықтималдығын табатын болсақ, барлық шары 12, қызыл 4. Демек қысқарып 3-тен 1 болады. Бірінші тапсырманың Б-сында жәшіктен бірінен соң бірі 3 шар алынды. Бірақ алынған шарлар келесі шарды алғаннан бұрын қайтадан орнына салынып отырды. Бірінші алынған шардың қара, екінші алынған шардың қызыл, үшінші алынған шардың ақ болу ықтималдылығын есептейміз. Ол үшін оқушылар 12-ден 5 деп аламыз. Барлығы 12, 5-еуі қара, көбейтеміз. Барлығы 12, 4-еуі қызыл, 12-ден 4-і қызыл, келесі 12-ден 3-і ақ. Барлығын көбейтеміз, сонда алымы 60 болады. 12-ні көбейтеміз, 144 болады. Оны 144 12 көбейтетін болсақ, 1728 болады. Екеуді 12 деген санға қысқарады. Сонда 144-тен 5 болады. Екінші тапсырма радиустар 2 см және 4 см болатын 2 концентрлі дөңгелектер берілген. Үлкен дөңгелек ішінен кездейсоқ белгіленген нүктенің астында кіші дөңгелекке тиісті болу ықтималдылығы қандай? Ал Б-сында осы шеңберлермен шектелген сақинаға тиісті болу ықтималдылығы қандай? Оқушылар, концентрлі дөңгелектер, мінекей 2 дөңгелек беріліп, олардың центрі 1 болатын болса, осындай дөңгелектерді концентрлі дөңгелек деп атаймыз. А тапсырмасы бойынша үлкен дөңгелек ішінен кездейсоқ белгіленген нүктенің кіші дөңгелекке тиісті болу ықтималдылығы қандай? Ол үшін ең алдымен радиустарын жазып алайық. Енді аудандарын есептейміз. Үлкен дөңгелектің ауданын табу үшін πr квадрат формуласын қолданамыз. Пиді көбейтеміз 4 сантиметрге, сонда тең болады 16 пи сантиметр квадратқа. Енді кіші дөңгелектің ауданын табатын болсақ, πr квадрат тең болады. Пиді көбейтеміз 2 сантиметрдің квадратына, тең болады 4 пи сантиметр квадрат. Енді осы 2 ауданды бір-біріне қатынастырамыз. Сонда оқушылар пи сантиметр квадрат пен пи сантиметр квадрат қысқарады. 16 мен 4, екеуді 4 деген санға бөлінеді. Сонда А тапсырмасының жауабы 4-тен 1 болады. Енді оқушылар, осы шеңбермен шектелген сақинаға тиісті болу ықтималдылығын табамыз. Сақина дегеніміз оқушылар, мінекей мынау бөлігі бізде сақина деп аталады. Енді 16-дан 16, яғни бізде үлкен дөңгелектің ауданы 16, кіші дөңгелектің ауданы 4. 16-дан 4-ті азайтамыз, сонда сақинаның ауданы 12 тең болады. Енді барлық дөңгелектің, яғни үлкен дөңгелектің ауданы 16-ға тең болатын болса, сақинаның ауданы 12 қысқарып, мінекей сақинаға тиісті ықтималдылығы 4-тен 3-ке тең болады. Оқушылар, берілген БЖБ-дағы 2 тапсырманы түгел талдап аяқтадық. Егер түсінбеген сұрақтарың болса, комментарийға жазып сұрасаңдар болады. Сау болыңдар.